өзін өзі дамыту. Ойлау үлгісі өсуге бейім адамдар өзін өзі сынаққа салып, қиындық іздеп қана қоймайды. Олар қиындықты мүмкіндікке айналдыра біледі. Сынақтан өсіп шығады. Сынақ не ғұрлым үлкен болған сайын, олар шеңберден шығып, барын салып тырысып бағады. Мұның үздік үлгісі басқа бірде-бір салада спорт әлеміндегідей көрнек емес. Сізге тек адамдардың қалай өсіп, дамып жатқанын бақылау ғана қалады. Миа Хэм, әйелдер футболының өз заманындағы көрнекті жұлдызы. Бұл туралы былай дейді. Өмір бойы жақсы ойын көрсетуге тырысып келдім. Өзімнен үлкендермен, техникалары жетік ойыншылармен, тәжірибелі, бір сөзбен айтқанда өзімнен біліктілігі жоғары адамдармен, яғни кәсіби мамандармен ойнауға тырыстым. Ең әуелі үлкен ағасымен ойнады. Содан кейін 10 жасында 11 жасар ер балалардың командасында мүше болды. Кейін Ақыштағы ең үздік университеттің футбол командасының құрамына қабылданды. Күн сайын бар күш жігермен солардың деңгейінде ойнауға тырыстым. Және жалпы алғанда өзім армандағаннан да жылдам жетіле түстім. Патриция Миранда есімді қыз орта мектепте оқып жүргенде сырт келбеті спортқа бейімсіз көрінетін толық қыз болады. Соған қарамастан күреспен айналысқысы келеді. Бірде бос кілем үстіндегі белдесуде ойсырай жеңілген оған «Шаманға қарағаның дұрыс болар» дегендер де болды. Басында жылап алғанмен, кейін шын мәнінде бұл жағдай менің ерік жігерімді одан да бетер шыңдай түсті. Жалғастыруым қажет екенін күш жігерімді салып, шын сенсем және үздіксіз жаттықсам нағыз палуанға айналатынымды түйсігіммен сездім, деп түйді. Мұндай шешімге ол қалай келді? Бала күнінде Миранда еш қиындық көрмеді. Өмірі қамсыз, бір қалыпты өтіп жатты. Алайда 10 жасқа толғанда анасы аневризм ауруынан қайтыс болады. Бар болғаны 40 жаста еді. Анамның сағаты соққанда өзімді қайта таныдым десем де болады. Анам өмірден озғаннан кейін жаным тыныштық таппады. Егер бар өміріңді соқпақсыз сүрлеуге салсаң, оның несі өмір? Ұят емес пе? Күреспен айналысу оған нағыз сынақ екені белгілі болғанда, ол кез келген қиындыққа төтеп беруге дайын болды. Миранданың күш жігері зая кеткен жоқ. Дегеніне жетті. 24 жасында өз салмағы бойынша Ақыштың олимпиада командасы құрамында ойып тұрып орнын алды және Афинадан қола медальмен оралды. Одан арғы өмірінде не өзгеріс болды? Ел университетінің құқық мектебіне түсті. Миранданы биік шыңдарды бағындырған осы салада қалуға қанша үгіттесе де бас тартты. Себебі оған барлығын басынан, нөлден бастаған және бұл жолы қолынан не келерін бақылаған қызық боп көрінеді. Мүмкіндігінен асып түсу. Ойлау үлгісі өсуге бейім адамдар бойындағы қабілетін кейде тіпті мүмкін еместі мүмкін ететіндей жағдайға дейін дамытады. 1995 жылы актер Кристофер Риф аттан құлап қалады. Мойын омыртқасы сынып, бас миымен жұлын арасындағы байланыс үзіліп, актердің мойынның төменгі бөлігі толығымен жансызданады. Ал дәрігерлер болса, өте өкінішті, қолдан келер дәрмен жоқ. Шарасыздыққа көніңіз деген еді. Алайда Риф электростимулятордың көмегімен жансызданған денесінің барлық бөліктерінің қозғалысын қалыпқа келтіретін күрделі дене шынықтыру бағдарламасы бойынша бар ынтасымен айналса бастады. Қозғалысты не себепті қайтадан үйренуге болмайды? Неліктен ми тағы да команда бере алмайды? Берілген бұйрықты денесі не себепті тыңдамайды? Дәрігерлер бұдан ештеңе шыға қоймайтынын айтады. Бұрын мұндай жағдайды талай көргендерін айтып, Рифтің мұнысы жай ғана осы жағдайында бейімделе алмай жатқанын жан таласы деп бағалады. Бірақ енді Риф уақытын қалай өткізеді? Немен айналысады? Бұдан басқа тиімді ем-дом бар ма еді? 5 жылдан кейін Риф ақырындап қозғала бастады. Алдымен саусақтарына, содан кейін қолдарына, кейін аяқтарына жан кіріп, қимылдай бастады. Ең ақырында бүкіл денесі икемге келді. Толық жазылды деуге әлі ерте еді. Бірақ энцефалосцинтиграмма мидың денеге сигнал бере бастағанын және дененің сол сигналға жауап қатып жатқанын көрсетті. Риф өз қабілетін дамытып қана қойған жоқ.
ол жүйке жүйесі және қалпына келтіру әлеуеті туралы ғылыми түсінікті түп тамырымен өзгертті. Осылайша ол зерттеулер үшін жаңа кеңістік ашты. Жұлын жарақатын алған адамдарға үміт сыйлады. Шектеулі ойлау үлгісіндегі жетістік. Ойлау үлгісі өсуге бейім адамдардың өзін өз дамыту арқылы өркендей түсері түсінікті. Ал ойлау үлгісі шектеулі адамдар ше? Олар бәріне оңай қол жеткізгенде өзін жетістікке жеттім деп есептейді. Ал іс күрделене түссе, олар өздерін ақылды және талантты адам ретінде сезінуден қалса, айналысып жүрген ісіне қызығушылығын жоғалтады. Мен бұған медицина колледжінің дайындық бөлімінде оқитын студенттердің оқу үлгерімін бақылаған кезде көз жеткіздім. Көпшілік үшін дәрігер болу өмірлік мақсат. Осы курста кім дәрігер болатынын анықталады. Бұл өте қиын әрі күрделі курс. Бұрын соңды 5-тен төмен баға алып көрмеген студенттердің әр емтиханнан алған орташа бағасы 3-тік. Студенттердің басым бөлігі химия пәніне қызығушылық білдірді. Бірақ семестр барысында жағдай өзгерді. Ойлау үлгісі шектеулі студенттердің қызығушылығы жылдам жақсы нәтижеге жеткен кезде ғана артты. Пәнді меңгеру қиынға соққан студенттердің курсқа деген қызығушылығы бірден төмендеп кетті. Курс олардың интеллект деңгейін жоғары етіп көрсетпегендіктен нәтижеден ләззат ала алмады. Студенттердің бірі: "Пән күрделеніп, қиындаған сайын өзімді көптеген еңбектерді оқуға және тестке бар күш-жігеріммен дайындалуға мәжбүрледім. Бұрын химия пәнін ұнатушы едім. Қазір бұл пәнді ойлаған сайын ішім алай-дүлей болып сала береді" деп өз ойын айтты. Керісінше, ойлау үлгісі өсуге бейім студенттер материал күрделенген сайын меңгеру қиынға түссе де қызығушылығын жоғалтпады. "Пән мен күткеннен де күрделі болды. Бірақ менің дәрігер болғым келеді. Сол себепті шешімімді өзгертпеймін. Біреу маған бұл қолыңнан келмейді десе, одан сайын өршелене түсетінім бар. Байқасаңыз, бұнда сынақ пен қызығушылық бір жерден шықты. Мұны біз мектеп оқушыларының арасынан да байқадық. 5-ші сынып оқушыларына осындай басқатырғыш пазлдарды үлестіріп бердік. Әдетте балалар мұндайды жақсы көреді емес пе? Бірақ пазлдар күрделі болған сайын ойлау үлгісі шектеулі балалардың көңілі бірден су сепкендей басылып қалды. Қайталап жаттығып көру үшін үйге алып кетуді сұнғанда бас тартты. "Керек жоқ, өзіңізге қалдыра беріңіз. Үйде дәл осындай пазлдарым бар" деп тіпті бір өтірік айтты. Шын мәнінде олар бұдан құтылған шасық еді. Бұл жағдай жұмбақ жауабын шеше алатын балалардың арасында да байқалды. Пазлды құрастырғыш балалардың өзі күрделі тапсырмаға келгенде тауы шағылып қалды. Ал ойлау үлгісі өсуге бейім балалар пазлды өрнектеуден бас алмады. Пазлды құрастыру қиындаған сайын олардың қызығушылығы да арта түсті. Аяқталмаған пазлды тіпті үйлеріне алып кеткілері келді. "Бұл пазлдың атауын жазып жібересіз бе? Таусылып қалса, анама айтып жаңа серияларын сатып алдырамын" деп сұрады балалардың бірі. Жақында орыстың тамаша балеринасы педагог Марина Семенова туралы кітапты қызыға оқыдым. Ол оқушыларды іріктеп алудың жаңа әдісін ойлап тапқан екен. Ол әдіс ойлау үлгісін анықтауға арналған тест. Марина Семенованың бұрынғы шәкірті былай дейді. Ол кісі үміткерлерді таңдаған кезде сынақтан өткізеді. Оқушының мақтауға және сынға қалай ден қоятынын бақылап отырады. Ескертуді қалыпты жағдай ретінде қабылдағандарды лайық деп бағалайды. Басқаша айтқанда, Марина Семенова оқушыларды жеңіл жаттығуды қалайтындар және күрделі тапсырмаларды орындауға құштар оқушылар деп екіге бөледі. "Ең алғаш қиын да болса қызық деп айтқан сәтімді еш қашан ұмытпаймын. Сол сәтте ойлау үлгімнің өзгеріп бара жатқанын түсіндім." Өзіңізді қай кезде ақылды сезінесіз? Мінсіз болып көрінгенде ме? Әлде оқып үйренген кезде ме? Бір қызығы, ойлау үлгісі шектеулі адамдарға жетістікке жетіп қана қою жеткіліксіз. Ақылды және талантты болып көріну де аз. Тіпті мінсіз болып көрінгенді қалайды. Оған қоса, осы талантты, ақылды, мінсіз екенін дәл қазір көрсетіп үлгергісі келеді. Біз бастауыш мектеп оқушылары мен жас өспірімдер арасында сауалнама жүргіздік.
өзіңізді қандай жағдайда ақылды сезінесіз деген сауал қойып көрдік. Жауаптар арасында айырмашылық таң қалдырды. Ойлау үлгісі шектеулі балалар мен жас өспірімдер былай жауап берді. Ешқашан қателік жасамаған кезде, жұмысты жылдам аяқтаған және мүлтіксіз орындаған кезде, мен оңай істей алған іс басқаларға қиын болған кезде, яғни дәл қазір мінсіз болғанды қош көреді. Ал ойлау үлгісі өсуге бейім балалар, тапсырма шынымен де қиын болған кезде барымды саламын. Ақыры бұрын істеп көрмеген дүниені істедім. Қолымнан келді. Бір нәрсемен ұзақ айналысқанда ғана оның шешімі ойымда айқындала бастайды. Олар мінсіздікке жылдам жетуде емес. Уақыт өте келе жаңа дүниені үйренуді, қиындықты жеңуді, жетіле түсуді көздейді. Қабілетті болсаңыз, оқып үйренудің қажеті қанша? Шын мәнінде, ойлау үлгісі шектеулі адамдар оқып үйренбесе де адамның бойында қабілет болады деп есептейді. Біреуге қабілет бастан бітсе, енді бірінің бойында мүлде жоқ деп ойлайды. Осы тақылеттес пайымды үнемі байқаймын. Колумбия университетіндегі біздің факультет әлемнің түкпір-түкпірінен келген үміткердің арасынан жылына тек 6 магистрантты ғана іріктеп алады. Әдетте олардың барлығының тест нәтижелері жоғары, бағалар үздік болады. Танымал ғалымдар тамсана пікір жазып жіберген. Бәрі де магистратурада білімін жалғастыру үшін ең үздік оқу орындарынан шақыртып алған. Алайда бір күннің ішінде бұл абыройдан айырылды да қалды. Кеше ғана шыңға шыққандай сезімде болған олар бүгін жолы болмаған байқұс ұсынды. Қалай дейсіз бе? Мына студенттердің ғылыми журналда мақала жазып, түрлі гранттарға таласып жүргенін көреді. Мықты студенттердің ғылыми журналда мақала жазып, түрлі гранттарға таласып жүргенін көреді. О, құдайым, мұндай дүние менің қолымнан келмейді. Көрдіңіз бе? Тек тест тапсыруды және бестік баға алуды біледі, бірақ мынаны қалай істеу керек екенін әлі білмейді. Қазірше білмейді. Алайда олар осы қазірше ғана білмей тұрғанын ұмыт қалдырады. Білім беру үшін оқу орны бар емес пе? Ал оқу орнына бәрін білгендіктен емес, білмегенін үйренуге келмей ме? Кейде Джанет Кук пен Стивен Гласс дәл осындай жағдайға тап болған шығар-ау деп ойлаймын. Бұл жас тілшілердің екеуін де танымал етіп, мансабын шыңына жеткізген ойдан шығарған мақалалары. Джанет Кук есірткіге тәуелді 8 жасар бала туралы Washington Post газетіне жазған мақаласы үшін Пулитцер сыйлығын алған. Шын мәнінде мұндай бала болмаған. Кейін Джанеттен бұл сыйлықты қайтарып алған. Стивен Гласс та The New Republic журналының 6 қаламы саналған. Ол журналистерге арман болған мәліметтер мен ақпарат көзін таба білген. Алайда оның ешқандай ақпарат көзі болмаған, ал оқиғаларды ойдан құрастырған. Джанет Кук пен Стивен Гласс бірден алтын қалам иесі болғылар келді ме? Надандықтарын мойындаса, әріптестерінің арасында әшкере боламыз деп ойлады ма? Әлі ештеңе тындырмаса да, олы репортерлерге ұқсақсы келді ме? Біз жас болдық, талантты болдық, жұлдыз болдық дейді Стивен Гласс. Біз үшін тек осы ғана маңызды еді. Қоғам оларды алаяқ деп қабылдады. Олар расында да халықты алдады. Ал мен оларды талантты әрі өжет жас адамдар болды. Тек шектеулі ойлау үлгісінің қыспағында қалып қойды деп ойлаймын. 1960 жылдары болғаннан болу жақсы. Becoming is better than being деген ұранның танымал болғанын білеміз. Шектеулі ойлау үлгісі адамдарға болу жолындағы ләззаттың тәмін сездірмейді. Себебі олар солай болып толып қойған.